Италиялықтарды болудан бөлек тағы бір кесел алаңдатып отыр. Орталық Америкадан әкелінген силелла бактериясы елдің оңтүстігіне жайылып, шара оларды дүрліктіруде. Қатерлі ағза тез тарап, ғасырлар бойы қасқайып тұрған миллиондаған зәйтін ағашына қауіп төнуде. Микробты жұқтырған өсімдіктерді емдеу әзірге мүмкін болмай тұр. Себебі ғалымдардың бактерия шыққан жер Коста-Рикада түрлі зерттеу жұмыстарын жүргізгеніне 130 жыл болғанымен бүгінге дейін кеселген қарсы ем табылмады. Еуропалық комиссия бактерияның таралуын шектеу үшін айықпас дертке шалдыққан және оған жақын тұрған ағаштардың барлығын кесіп тастамақ. Алайда зәйтін алқабына ие кәсіпкерлер мұндай шешімге наразы. Аймақтық сот фермерлердің арыз шағымын қарап, ағаштарды жоюды кейінге шегерді. Агротехника тәсілдерін қолданатын боламыз. Осы әдістің арқасында аймақтағы ауыл шаруашылығы мен қоршыған ортаға айтарлықтай зиян тие қоймайды. Әйтпесе шығын көлемі одан да зор болуы мүмкін.